Сосын қазіргі таңда біздің инвестициялық компаниямыз нарықтағы ең тиімді ұсыныстармен танымал. Егер сіз қаржыңызды біздің қорға салатын болсаңыз, ойлаңыздаршы, айына 30% таза пайда табасыздар. Сосын өздеріңіз білесіздер, бір айдан кейін бүкіл ақшаларыңызды шешіп аласыздар ма, әлде ай сайын процентіңізді алып отырасыздар ма, енді оны өздеріңіз білесіздер. Аға, тәте, кешірім сұраймын, әріптесімді бір минут қалып кетсем бола ма? Иә, әрине. Да, рахмет. Кешіріңіз, қазір. Условиялары жаман емес сияқты, иә? Әже деп ойлайсыз? Білмеймін енді, ойласын. 2 минут максимум. Қара. 30%. Сіздер де салайын деп жатырсыздар ма? Сол ойласып отырмыз, ойланатын түгі жоқ. Онда түк істемей таза табыс табасың ғой. Қазір үйге барып, әйеліммен сөйлесіп, үйдегі ақшаның бәрін құямыз. Пускай деньги работают на нас. Давайте, сіздер де миллионер болыңыздар.